Жер қойнауын заңсыз пайдаланғандар азаймай тұр. Бұл жолы Бадам өзенінің маңы тоналуда. Оңай олжа тапқысы келгендердің әрекеті жергілікті жұрттың шамына тиді. Осыған орай аталған мәселені шешу үшін жергілікті тұрғындармен кездесу өтті. Жиынға Абай ауданының әкімі Бұхарбай Парманов және жауапты мекеме басшылары қатысты. Ота воскресенье, ж, миыңды қазады, демалайын десе. Мен айтамын ғой, өйткені участковыйлардың связы бар. Менің номерімді ол балдар қайықтың алады, мен танымаймын ол жаңатылап тасалып атқан балдарды. Тұрғындардың айтуынша жер қойнауын заңсыз пайдалану терегі 3-4 жылдан бері жалғасып келе жатқан көрінеді. Ол бойынша халық көптеген мекемеге шағымданған. Тіпті полицейлердің өзіне жүк көліктерін көрсетіп берсе де ауыр жүк көлік иелеріне шара көрмейді дейді. Түсте жұмыстан келесің, демалдырмайды. Салдырғанбыз осы дамбыны. Сол дамбының түбін қазып кетеді, өйткені жаңартылатын адамдар оны бар. Бізде участковый жұмыс істемейді бізде. Мен қанша участковыйға звондаймын, жүзекке звондаймын да, бәрі связной. Мен уже жүзекке звондап тұрам, аналар қашады бәрі. Уже связной. Мен қай күні бір звондадым, жүзекке звондадым, участковыйға звондадым. Артынша бір 2-3 бала келеді, менің номерімді участковый берген сол балдарға. Ана тас алып атқан балдарға. Маған кеп айтады, сіздің есі ала берейін тас дейді, сіздің есіңіздің алдына құм сақеп берейін, түрлі-түрлі тас түсіп берейін дейді маған айтады. Шағалта сорлығын кесірінен өзендер арнасынан тасып ауылдарда қыста су алу қаупі бар. Бұған бейжай қарауға болмайды. Оқыс жағдайдың алдын алып тәртіп орнатпасақ болмайды дейді экология департамент басшысының міндетін атқарушы. Негізгі мұнда өзеннің бойында тастарды заңсыз пайдалану заңмен тыйым салынады. Ол экологиялық кодекске де, жаңағы жер қойнауын пайдалану кодексіне де, жер кодексіне де барлығына сәйкес келмейді. Бұл жерде өзеннің бойында заң бойынша жаңағы тастарды алуға тыйым салынады. Сондықтан біздің басты мақсатымыз бұл жерде халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізу және сол халықты жаңағы осы іс-шараға бірігіп жұмыс атқаруға шақыру. Мәселен, жыл басынан бері Бадам өзен жағалауында өз бетінше пайдаланушылардың 4 факті тіркелген. Оларға дәл қазір Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 334-ші бабына сәйкес шара қолдануда. Айта өтейік, табиғатқа жанашырлық танытпайтын жер қойнауын пайдаланушыларға құзырлы органдар тарапынан қатаң жаза қолданатынын айтады. Дәрбек Оңғыласын, Сәкен Сапарбек, Лола Рызметова, жаңалықтар.